Ассаламу алейкум, арқа жұрты эфирде, бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен танысып қалыңыздар. Зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнайы кітапхана жанып кетті. Осыдан тура бір жыл бұрын көптің қабырғасын қайыстырған қайғылы оқиға орын алды. Скат авиакомпаниясына тиесілі ұшақ Алматы маңында апатқа ұшырап, қазақстандықтарды қара жамылдырды. Қаралы күннің бір жылдығы қарсаңында ұшақта апат болған қарағандылықтардың туысқандары біздің арнаға сұхбат беруге келісті. Осы жайында бір сәттерден кейін мен Алмас Мұсабековтің материалында. Шахтинск қаласындағы екі айлық нәрестенің өліміне қатысты тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Қарағандыда кезекті өрт оқиғасы. Бұл жолы зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнайы кітапхана жанып кеткен. Облыстағы жалғыз мекеменің арнайы абонементтік және әкімшілік бөлімдерін қамтитын 300 шаршы метр аумағы отқа оранды. Бүгін түнгі 3-тен аса шатырдың шыққан өртті кітапхана күзетшісі өз еркімен сөндірмек болған. Алайда тілсіз жау ерік бермегенен байқаған ол өрт сөндіру бөліміне хабарласқан. Төтенше жағдай қызметкерлері жеткенше мекеменің негізгі арнайы абонементтік бөлімі жанып кеткен көрінеді. Бұлмен тоқтамаған өрт мұндағы 10 миллион теңгені құрайтын тифлокомпьютерлер мен оқулықтарды ала кеткен. 42 жұмыскер бар әкімшілік бөлмесінде түгі қалмаған. Ақта бөлімі әлі жұмыстарын бастаған жоқ, себебі ішіне кіре алмай тұрмыз. Әлі толық жұмыстар біткен жоқ. Жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша кітапханадағы бөлменің жөнделгеніне бір ай болыпты. Мемлекеттік қазынадан барлық жұмыстарға 26 миллион теңге бөлініпті. Айта кетерлігі, Қарағанды аймағы бойынша 2500-ден астам зағип және көру қабілеті нашар азаматтар бар. Ал солардың басым дені кітапхананың оқырмандары екен. Первая часть здания, где у нас бірінші мекеме жапа шекті. Көзі көрмейтіндердің орны, дыбыстық материалдар жанып кетті. Ана өрт сөндірушілер сөндіріп жатқан сол көзі көрмейтіндердің бөлмесі болған. Ішін ашиды әрине. Өрттің пайда болу себептері әзірге белгісіз. Жалыны неден шыққан анықтау үшін арнайы комиссия да құрылыпты. Айта кетейік, ағымдағы апта ішінде бұл осымен үшінші өрт оқиғасы болып отыр. Диана Сапарқызы, Ғабиден Құрышбеков, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осыдан 6 күн бұрын қаламыздың Джессис дәмханасындағы жарылыстың салдарынан 9 адамның біреуі бүгін жансақтау бөлімінде көз жұмды. Сұхбат беруден бас тартқан дәрігерлердің айтуынша 50-ден асқан әйел бүгін түнде қаза тапқан. Бірнеше күн бойы хал үстінде жатқан әйелдің денесі 70% күйігіне шалдыққан көрінеді. Оның үстіне тыныс алу жолдарында да зақым тиген. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы қызметкерлердің айтуынша қалған 5 адамның бүгінде жағдайы қалыпты. Еске сала кетсек, қаламыздың қақ ортасында орналасқан Джессис кафесіндегі өрт қаңтардың 23-де орын алған. Нәтижесінде 7 адам түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген болатын. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметіне сүйінсек, дәмханадағы газ баллоны заңсыз қойылған көрінеді. Кеше Алматы-Екатеринбург тас жолында КамАЗ автокөлігіне патрульдік жол сақшылары көмек берді. Алматыдан Атырауға шыққан ауыр жүк көлігі жолда аяздан қатып тұрғанына 3 сағат болған көрінеді. Тәртібі тастай қарағандылық полиция қызметкерлері көліктің аккумуляторын жақын маңдағы Асакаровка ауылынан МАЗ автокөлігіне ауыстырған көрінеді. Жүргізушілерге деген көмек 5 сағатқа созылған. Нами был отбуксирован автобус в кемпинг, где дальше сделался, завелся и продолжил движение. Никто из пассажиров, водителей, никто не пострадал, обморожение никто не получил. Жаңалықтарымызды одан әр жалғастырамыз. Бүгін Скат әуе компаниясына тиесілі Челленджер 200 ұшағының апатқа ұшырағанына бір жыл болды. 21 адамның өмірін қиған орны толмас қайғылы оқиға қазақстандықтардың қабырғасын қайыстырып, көпшілік қара жамылған болатын. Көпті күрсіндірткен оқиғаның бір жылдығы қарсаңында қайтыс болғандардың қатарынан табылған қос қарағандылықтың туысқандары тілшілерімізбен тілдесіп, қаралы күнді еске алды. Владимир Евдокимовтың артында қалған жұбайы мен балалары бүгін марқұмның басына келіп дұға етуде. Отбасы мүшелерін қайғыға батырған қазаға бір жыл толса да, ай мен күннің амандығында апталдай азаматтарынан айырылған жандардың жанарлары әлі жасқа толы. Владимир Евдокимов ажалдың аузына ілінген сол бір ұшақты басқарған қарағандылық экипаж командирі. Марқұмның жұбайы Галина қаралы күні әуеден талай аман оралған жолдасын соңғы сапарына шығарып салғанына көзі жетсе де көңілі сенмейді.
Это самые страшные секунды были в моей жизни. Ол күнді еске алу өте ауыр. Мұндай қайғыны ешкімге де тілемес едім. Қуатты жан еді. Бауырмал, көпке көмегін тегізуде алдына жан салмайтын. Сол қылығы арқылы ағайынға сыйлы еді. Артында үш қызы жиендері алды. 2013 жылдың 29 қаңтарында Көкшетаудан Алматыға бағыт алған Скат әуе компаниясына тиесілі Челленджер 200 ұшағы соңғы нүктесіне жете алмай, Қызылтау ауылының маңында құлаған болатын. Әуе кемесі Алматы әуежайына бар жоғы 5 шақырым ғана қашықтық жете алмаған. Қаза тапқан 21 жанның қатарында кәсіпкерлер, зейнеткерлер мен жас нәресте де бар. Оқиға орнына жеткен сарапшылар апаттың себебін анықтау мақсатымен табылған қара жәшікті Мәскеуге жіберген болатын. 15 күннің ішінде қайғылы оқиғаның себебін анықтаймыз дегендер бір жыл өтсе де нақты шешім шығармады. Алғашқы болжамдардың қатарында ауа райының қолайсыздығы мен ұшақтың әуеге мөлшерден тыс салмақпен көтерілгендігі де бар болатын. Алайда бұл шешімдерге қарсы шыққандар да бар. Сарапшылардың алғашқы болжамдарымен келіспегендердің бірі Николай Кривоносов. Зейнеткер ұшқыш Владимир Евдокимовты де талайдан бері таниды. Әріптесі марқұм Владимирдің талай тұман мен қолайсыз ауа райына қарамастан ұшақты қауырсында жеңілдікпен жерге қондырғанын талай көз көрген. Ол бірінші санатты ұшқыш, адамгершілігі де мол адам. Ауа райының қатысы жоқ деп төлеймін. Сондай ақ артық жүк болды дегендері де далбаса. Себебі жанармай жеткілікті мөлшерде, жолаушылар саны да талапқа сай болған. Көптің аузында ұшақтың материалдық бөлігіндегі ақау болған деген сөз жүр. Қайсысы шындыққа жанасатын деп айту әзірге қиын. Қаза тапқандардың қатарында зейнеткердің қызы Ирина Кривоносова да бар. Ирина сол ұшақта борт жол серігі қызметін атқарған. Қайғы жұтқан әке қызының көздеген мақсаттары асқақ еді деп еске алады. Қызымды әуеге ұшаққа өзім баулап қызықтырған едім. Содан болар балам әуе жол таңдады. Енді бүгін сол таңдаудың дұрыстығына күмән тудырамын. Әрине бәрі жаратқанның қолында ғой. Қызымның көп арманы болатын. Зейнетке шығып, Анапа қаласындағы туыстарымызбен бірге сол жақта тұрсам деп жүреді. Еуропа елдерінің тәжірибесінде әуе апаттарының себебін анықтау жұмыстарына орта есеппен 500 күн уақыт жұмсалады. Құрылған арнайы комиссия өкілдері осы жылдың басында барлық апат себептері анықталады деп сендірген еді. Ал әуе тасымалдаушы Скат компаниясы қаза тапқан қос қарағандылықтың отбасына 3 миллион теңге көлемінде өтемақы төлепті. Сондай-ақ аталмыш мекеменің қаржысына Челленджер 200 ұшағында қаза тапқандардың рухына арнап, Алматы маңында ескерткіш тұрғызылды. Жақын күндері ғана құлыптастың ашылуына қатысып қайтқан Евдокимовтар әулеті марқұмдарға тағзым ететін орның пайда болғанына қуанышты. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жертөлеге жиналған су Кеншілер даңғылының тұрғындарын шаршатты. Былтырдан бері мазасы кеткен қараша халықтың күні қараңғы. Не санитарлы тазалығы, не құрғақ төлесі жоқ көпқабатты үймен күресуден шаршадық дейді олар. Күннің 30 градус аязына қарамаған тұрғындар тілшілерімізбен мұңдарын бөлісуден бас тартпады. Ну, как я могу объяснить, что с этим делаю? Просто канализация. На кнопочку. Вот, кнопочка загорается, играет музыка. Сейчас этого нет. Надежда Ушакова Кеншілер даңғылында орналасқан нөмірі 31-ші үйдің 30 жылдық тұрғыны. Айтуынша, оларды жалпы коммуналдық проблемалар шаршатқан. Екі жылдан бері күрделі жөндеу жұмыстары не басталмайды, не бітпейді дегенді айтуда. Басқарма компанияларының уәдесіне жұрт сенімін де жоғалтқан көрінеді. От них пользы у нас никакой нет. В подвале вода, комары, вонище. У меня вот уже с мая месяца в квартире нет горячей воды. Добиться ничего не могу. Никто ничего не знает. За подвал они все говорят, уклон не такой, уклон не такой. Но за что мы платим деньги тогда? Не такой уклон не берите. Халық айтылған уәденің іш жүзінде ешқайсызда орындалмай отырған жеткізуде. Сапасыз жөндеуге 10 жыл ақша төлеп, соңында жапа шегуші тұрғындардың өздері болып шықты. Бұл көп қабатты тұрғын үйде тіпті қазірге дейін аула сыпырушысы да жоққа ұқсайды. Көше аралық жарық беруші шамдардың өзі бір мәселе. Они нам должны были почистить подвал, чтобы там как у нас сухо было, чтобы не было комаров. В общем. Нөмірі 31-ші үйдің бұнымен проблемасы бітер емес. Ең маңызды деген мәселесі ол жертөле. Суға толған төлеге зейнет жасындағы қарттар алаңдауда. Айтуларынша үйдің ылғалын қанша құрғатып бақса да, бір жыл өтпей қайта суға толған. Вот подтверждение от того, что у нас без конца сырость в подвале. Что толку, что они делали ремонт? Все оно уже отлетает.
Сегіз ғырлы бір сырлы бұл үйдің тұрғындары мұң шалған сайын жан жақты мәселелердің қыра ашылуда. Сырты бүтін үші түтіннің кейпін киген үй подъездінің бірінде жылу құбырларынан сабынды су тамшылайтын көрінет. Ал кей пәтерлерде болса, ыстық судың келуіне кедергілерде бар. Тем, что подрядчик, выполнявший монтаж теплового пункта, провел работы по монтажу неправильно. В связи с этим получается, что уровень температуры воды в межсезонье весной и летом, весной и осенью становится низким. Кеншілер даңғылындағы коммуналдық проблемалар ушығып барады. Жертөле суға толып, қолаңса иес көп қабатты үйді алып барғаны былай тұрсын. Енді жөнделген зырса таптасына бірақ рет жоғары төмен жылжитын көрінет. Ал қалған уақыттарда болса, кіріп шығар есігі жоғын күрдей. Чтобы воды не было, потому что мы сами заинтересованы в том, чтобы воды не было, потому что это на самом деле дорогостоящее оборудование. Тұрғындардың қара қазанға толы наразылығын тыңдауға жыл соцсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Нұртай Ашляев келді. Компания басшысы менен кетті саған жетті дегенге әкеп тіреді. Бұдан басқа бар кінәні 80-ші жылдары құрылған үйдің өзінен іздеуде. Ол сол жылдары ғимаратты құрар алдында олқылық болған деседі. Мы обратились в Караганда СУ. Их специалисты и наши специалисты выехали, определили, и по наступлению теплых дней, скорее всего, приступят к замене 16, по нашим прикидкам, 16 метров трубы, и уклон там изменить надо. Естімеген елде көп демекші Нұртай Ашляев подъездің жарқырап тұруына тұрғындар өздері қадағалау керек деген далға тартты. Этот дом не состоит на балансе. У услугодателей не состоит. Ему 20 с лишним лет не состоит. Кто виноват в этом, я не знаю. Мы все письма уже к кому только не обращались. Может быть, осознанно идут на то, что не хотят принимать этот дом, потому что он проблемный. Но мы все равно своего добьемся. Этот дом должен быть принят на баланс. Жилсоцсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры бұл жолы да тұрғындарға әжептәуір уәдесін төкті. Ағымдағы жылдың ақпан айынан бастап көше аралық жарық шамдарын орнатамыз деп сендірді. Жұмыс кадрларының жетіспеуіне байланысты аула сыпырушыларының жақын арада тағайындалатынын да жеткізді. Нұртай Ашляев өкпесі қара қазандай болған тұрғындарды бірігіп жұмыс істеуге, проблеманы шешуге шақырды. Быстрее, чем мы. Никто им не поможет. По крайней мере, к этому мы стремимся. Вот. И раз уж мы взяли, все равно мы добьем это дело до конца. Видать, вот, смотрите. Басқарма компания өкілдері тұрғындардың ауыздарын уәдеге толтырып бақса да олардың мұңы тарқар емес. Шағымданғандардың ылғалды жертөленің салдарынан үйлері апатты жағдайды үйлердің қатарына түседі деген қорқыныштары бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Гүлназия Мейірханқызы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Монополиялар кәсіпкерлерге тарифтік төлемақыны алдын ала төлеуге мәжбүрлеуде. Бұл жағдайға кәсіпкерлер келіскісі жоқ. Сондықтан Қарағанды облысының кәсіпкерлер палатасы мен табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау жөніндегі агенттігінің облыстық департаменті өзара ынтымақтастық жөнінде екі жақты меморандумға қол қойды. Алдағы уақытта екі тарапта тарифке қатысты түйінді түйткілдерді бірлесіп талқыламақ. Нарықты сылтауратқан монополияларға әй дейтін әже, қой дейтін қожа болмай тұр. Коммуналдық қызметтердің бағасын күннен-күнге көтеріп, төлемақыны шамадан тыс арттыруда. Электр қуаты мен жылуды кәсіпкерлер қолданса да қолданбаса да монополистердің бекіткен бағасы бойынша 100% алдын ала төлейді. Тариф құны өскенімен коммуналдық қызметтің сапасы сол баяғы таза қалпында қалуда. Бұл бір емес, бірнеше жылдан бері қордаланып келе жатқан мәселе. Мы вынуждены были вносить... Қарағанды жылуға, электроэнергиясы мен жылуға айдың 25-не дейін келесі айға төлеп қоямыз. 2007 жылдан бері осылай. Президент шағын кәсіпкерлікті қолдаңдар дейді. Шағын кәсіпкерлікті жаңадан бастағандарға өте қиын. Әрі ашықтан ашық тонау ғой бұл. Кәсіпкерлер палатасына рахмет, біздің мәселемізді ескергеніне. Республикамыздың кез келген өңірінде бір немесе екі кәсіпорын ғана электр қуатын тасымалдаумен айналысады. Ал Қарағанды облысында мұндай 43 компания бар. Сондықтан аймағымыз бойынша электр қуатының бағасы әр елді мекенде әр қалай. Тарифтік бағалардың жоғарылауы тауардың да бағасына әсер етуде. Коммуналды қызметтердің бағасы да ердің құнымен бірдей. Тариф құны жоғары болғандықтан азық-түлікте саудагерлер амалсыз қымбаттатады.
Осындай олқылықтардың алдын алу мақсатында кәсіпкерлер палатасы мен табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау жөніндегі агенттігінің облыстық департамент басшылары тарифтердің бағасын қадағалап, бірлесіп жұмыс істеу үшін меморандумға қол қойды. Маңызды құжат аясында кәсіпкерлер палатасының пікірі ескеріліп, облыстық кәсіпкерлердің құқығы заң аясында қорғалмақ. Сонымен қатар көкке шапшыған коммуналдық қызметтердің бағасына тұсау салынып, қол жетімді болуы тиіс. Монополистер әр кәсіпкерден 100% предоплата дейді орысша айтқанда, соны сұрап отыр. Соған біз қарсы болып, азаматтық кодексіне байланысты біз оған өзіміздің келіспеушілігімізді танытып отырық. Бұдан әрі біз жаңағы монополистермен бірігіп, олар жаңағы 100% предоплатаны жоямыз деп өздері келісім беріп отыр. Игі бастама қабылданды. Компаниялар мен монополияға қарсы агенттікте аталмыш шараны қолдауда. Алайда жаңа бастаманың қаншалықты жүзеге асатыны уақыт еншісінде. Жаңабек Нарып, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Шахтинск қаласындағы екі айлық нәрестенің өліміне қатысты тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Бұл жайлы денсаулық сақтау басқармасының мамандары мәлімдеді. Естеріңізге сала кетсек, қаңтардың 14 күні Давид Ватинцев екпе жасатуға келген кезде аяқ астынан мерт болады. Ақ халаттылардың айтуынша нәрестенің бойында туа біткен патология, яғни жүрегінде ақау анықталған. Айта кету керек, бұл аса күрделі дертке жатады. Жансақтау бөліміне жатқызылған сәби бірнеше сағатта қайтыс болады. Дәрігерлер ажал құшқан баланың анасында жүктілік кезінде ешқандай қиындықтар байқалмаған деседі. Туған кездегі сәбидің салмағы 3 кг 600 грамм, бойы 52 сантиметр болған. Тіпті алғашқы медициналық тексерістен өткен нәрестенің жағдайы қанағаттанарлы болса керек. Алайда дәрігерлер Давидты жоспарлы егілуге әкелгенде мұрны мен ернінің көгере бастағанын байқаған. Мұрны ернін бұрышының көгеруін байқайды, шырышты қабатының көгеруін байқайды. Сосын кейін тыныс алуының жиілігі 80-ге дейін, қалыпты ол 60-қа дейін болу керек. Сосын кейін жүрек жиырылу жиілігі 110-ға дейін болады. Сосын науқасты дереу орталық ауруханасына, Шахтинск қаласына қабылдау бөліміне алып келіп, содан реанимация бөліміне жатқызылады. Балаға ем шаралары өткізіледі, облыстық жұмыскерлермен қаралады, облыстық клиникалық ауруханадан тағайындаулар беріледі. Науқас сол күні 14 ақпан күні өмірден кетеді. Барлық реанимациялық шаралардың жасалғанына қарамастан Давид Ватинцев екі айында қайтыс болады. Бүгінде баланың мәйіті сараптамалық жұмыстарға жіберілді. Жауабы 2-3 айдан кейін белгілі болмақ. Сонымен бірге денсаулық сақтау басқармасының өкілдері бүгінде қызметтік тексеріс жұмыстарын жүргізіліп жатқандығын мәлімдеді. Қарағандының белсенді жастары Нұркен Әбдіров спорт кешенінде Ауған соғысының ардагерлерімен кездесті. Бұл шара Ауғанстаннан кеңес әскерлерінің шығарылғанына 25 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Жиында бейнебаяндар көрсетіліп, жиналған қауым соғыс ардагерлеріне өздерін қызықтыратын сұрақтарын қойды. Ауған даласынан кеңес әскерлері 1989 жылы шығарылған болатын. Айқасқа мыңдаған қазақстандық сарбаз қатысып, өз отанын қорғаған. Даңқты батырлардың құрметіне арналған шара белсенді жастардың ұйымдастыруымен өтті. Оған сұрапыл соғысты басынан өткерген Ауған соғысының ардагерлері Амангелді Жантасов, Қожахмет Қасеновтер қатысты. Болашағын әскермен, болашағын отан қорғаумен байланыстырған жастарды отан үшін от кешкен өзінің интернационалды қарызын одан алдында өтеген батыр ағаларымен кездесуін ұйымдастырып отыр. Аталмыш кездесудің Ұлы Отан соғысының ардагері, халқымыздың батыры, біздің жерлесіміз Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде өткізіліп отырғанның өзі үлкен мән мен маңызы бар. Кездесуге келгендердің саны 100-ден асты. Олардың ішінде кадеттік сыныптардың, сонымен бірге Талғат Бегелдинов атындағы әскери мектеп интернаттың оқушылары да бар. Жаңа буын өкілдері батыр ағаларынан қаныпез соғыстың қасіретін білу мақсатында бірнеше сұрақтар қойды. Өзімізді тәрбиелеген коммунистік партия болды, Совет одағы болды. Біз тәртібіміз ағамызды соғыс ардагерлерімен кездестірдіміз. Солардың киносын көреміз, көретінбіз, соның кітабын оқитынбыз. Енді біздің жастар қазір өзімізді тәуелсіздік еліміздің жасты қойынды. 18-де, 17-де, 15-дегі жігіттермен соларға қызықтау болатын шығар енді. Қандай соғыс болды, не болды, қандай қиыншылық болды. Жиынның мақсаты келешек ұрпақты
отан сүйгіштікке, патриотизмге тәрбиелеу, ел жастарының рухын көтеру болып саналады. Қаншама батырларының елдігін үлгетіп, мыңдаған жас буын өкілдерін жігерін арттыру. Ұйымдастырушылардың айтынша, игі шара келешекте де жалғасын таппақ. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабар соңында айтарымыз, қаңтардың 31-нен ақпанның 2-сіне дейін Қарағанды облысы аймағы бойынша қатты аяз күтілуде. Күн райы температурасы -34-39-ға дейін түсуі ықтимал. Сұлулықтан жылулық демекші, барынша жылы киініп жолға шығарда абай болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін сынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюмин профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Бүгінгі айтарымыз осы. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Өзіңізбен қоштасамын. Амандықтар жүрсейік ағайын.